Ассалаумағалейкум. Бұл берекелі шаңырақ бағдарламасы. Біз міне оңтүстік Қазақстан облысы Кентау қаласына ат басын тіредік. Үлгілі отбасылар арасында өтетін алтын шаңырақ байқауының жеңімпазы, ата-анасынан айырылған балаларды өз қамқорлығын алған Жұмашевтар жанұясымен танысатын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. 1994-95 жылдары ел енді ғана есін жиып, еңсесін тіктеп жатқан уақытта тастанды балалар көбейген екен. Сол уақытта жергілікті әкімшілікпен және полиция бөлімшесімен келісіп, тастанды нәрестелерді қабылдап, өз қаржысымен асырайтын Арнұр перзентханалық үй ашылды. Ол Кентау қаласының тұрғыны дәрігер Жұмашев Ысқақ атаның шаңырағы еді. Өзінің 5 ұл қызынан бөлек 13 баланы асырап алған алтын жүректі Ысқақ ата мен Гүлжахан ананың шаңырағына табан тіредік. Ассалаумағалейкум айналайын. Қош келдіңдер. Кім боласың шырағым? Қайда келесің? Асыл арна телеарнасы берекелі шаңырақ деген бағдарламамен келдік. Қош келдің, қош келдің. Шаңырағыңызбен, отбасыңызбен танысайық деп. Иншалла, болды. Есіміңізге қанықпыз ата. Да, онда кіріңдер үйге. Рахмет. Сөйлеңіз. Бәріңе кіріңдер айналайын. Өткен ғасырдың 94-ші жылы біз үйімізден перзентхана ашқанбыз. Арнұр деген перзентхана. Ал 2012 жылы бізді Алматыға шақырып, қайырымдылық жағынан осындай жарыс болды. Сол жарыста бізге алтын жүректі берді. Үш адам түстік, үш адам ішінде мен алдым. Себебі мен сол кезде 8 бесік тербетіп отқан отбасы отауымыз. Бізге осыны берді. Мынау соның дипломы мінекей. Мынау дипломы. Ауыр темір ғой, темір сияқты ауыр, ұстап көрсең болады. Ой, бәрекет. Вот. Жыл сайын ұлттық қоғамдық алтын жүрек сыйлығы дейді. Бәрекет, тамаша. Ал енді 16-шы жылы алтын шаңырақ деген жарыс болды ғой Шымкентте. Иә, иә. Сонда мынаны ұтып алдық мінекей. Бас жүлде дейді ғой. Иә, бас жүлде. Осыны ұтып алдық, бізге берді. Одан кейін республиканың 25 жылдығына берген несі. Мынау біздің істеген еңбегімізді бағалаған болу керек. Назарбаевтың алғыс хаты. Алтын жүректі алып келгеннен кейін апаңа тапсырған ғой. Оны бұлай болды. Алтын жүректі тапсырғаннан кейін корреспонденттер мені жаңағы бір қызыммен бірге барған. Жетелік деп, бұл қалай осындай неге бардыңыздар деп сөйтті ғой. Сонда мен емес бұған барған. Мұның егесі үйдегі апаларың болады, қазір апарып тапсырам үйге барғасын деп. Айтқан өде бойынша келіп тапсырған. Келіп тапсырып, есірік кетсі болдыңыздар ғой. Иә. Рахмет, сондай ата. Еңбегіңіз жана берсін, Құдай қаласа. Рахмет. Жемісін, жеңісін көріңіз. Ата, мынау шаңырағыңызды көптен естіп, біліп, ерекше отбасы екендеріңізді біліп жүрміз ғой, талай жерде көрдік. Иншалла. Дәм түзбей жүріп міне шаңырақтарыңызға келдік. Енді осы сіздің ерекше шаңырағыңыздың құрылымынан бастайықшы әңгімені. Мен кешегі советтің уақытысында үйлене алмай ұзап жүрген адаммын. Әке шешем болмады. Жетім болдым. Бір күні Шымкенттегі фельдшерлік акушерлік мектепті бітіріп, дәрігер болу керек деген ниетпен Алматыға институтқа бардым. Институтқа барсам, ол жерде шығарма жазу керек екен орыс тілінде. Біз енді өмір қазақ мектебін бітіргенбіз, өмірімізде ондай шығарма жазып көрмегенбіз ғой. Соны екі алдым, түсе алмай қалдым. Содан енді орыс тілін үйрену керек екен деген ойменен әскерге бардым. Әскерде біраз орыстармен айналысып, сол жақта Вилли Стацистің «Рыбакы» деген романын 2-3 мәрте оқып шықтым. Әйтеуір бірінші түсінбедім, кейіннен түсіндім, әйтеуір сөйтіп. Шынығып жүрмін ғой енді. Содан армиядан босап елге келдім. Елге келгеннен кейін орыс мектебіне оқуға түстім. Сөйтіп кешкі мектепті бітірдім орысша. Сөйтіп армияға барып, Алматыға барып, Аспандияр деген мединститут бар ғой. Ол кезде ол Молықсы деп аталады.
соған түсіп, оны 65-ші жылы бітіріп, сондай нелермен жүргеннен кейін үйленіп уақытымыз болмаған болу керек. Осы Кентауға жолдамамен келдім. 65-ші жылы келіп, осы жерде жұмысты бастадым. Жұмыстың әр түрлі белестерін өттім. Сөйтіп 1967 жылдың күзінде шығары. Күлжан екеуміз үйлендік. Бұл кісі сонда медучилище деген болған осы жерде. Сол медучилищеге кеп түскен екен. Содан алып кетіп, үйленіп. Содан 66 жыл қойды, 66 жыл үйлендік. Содан дүниеге Арман деген балам келді. Қазір неде? Одан кейін Нұржан келді, Шолпан келді, Бесеу келді. Өте бақытты жұмыс. Балалардың бәрі жетісіпті. Мектепте баяғы орыс тілінен қорлық көрген көрсем де, балалардың бәрін қазақ мектебіне бердім. Осы бәрі де қазақ мектебін бітірген, Құдайға шүкір, бәрін де жоғары білімді болды. Институтқа түсіп, институт бітіріп шықты бәрі де. Өздерінің мамандықтары бойынша қазір де жұмыс істеп жатыр. Егемендікті алғаннан кейін ел енді қатты қиын жағдайға ұшырады ғой. Жұрттың әйелдері дорба көтеріп саудаға шығып кетті. Со бұрын апаң айтатынмын, бір жетім балалар асырасақ жақсы болар еді, мен жетім боп өскенмін ғой деп. Тастандылар далада көбейіп кеткен кезде айттым, осындай алайық. Тастандылар да алайық, оның сауабы үлкен болады деп. Соны Құдайдың құдіреті кемпірім мені қолдады. Сөйтіп әкімшілікке бардым. Әкімшілікке барсам айтты, жоқ. Сіздің кемпіріңіздің екеуіңіздің ағаныңыз болмайды. Оған отбасыңыздың барлық адамдары келісім беру керек. Сонымен арыз жазып, арызға бұл кісілердің аттарын жазып, сөйтіп бұл кісілердің келісімін алып, 29 май күні рұқсатын алдық. Сөйтіп 1 июнь күні, балалар күні ғой, аштық. Біраз уақыт, бір айдай уақыт бостырды. Балалар түспей жатты, қайырда баланың, тастанды баланың бар екенін біз қайдан білеміз. Полиция, ол кезде милиция қойынды. Полицияға не беріп қойған, қабар беріп қойған, сондай бала табылса кеп беріндерді. Соның июль айы ғой, шілде. Июль айының аяғына таман бір қыз түсті. Ой, бәріміз қуандық, отбасымыз жиналдық. Сөйтсі мұна кісі айым деп атын қойып сөйтіп. Сөйтіп айым болды бірінші. Одан кейін Айша түсті, одан кейін Зияш түсті, одан кейін Ернар, Күлнар түсті, одан кейін жаңа Мәдина түсті. Қанша уақытта қанша бала жиналды сонда? Сол бір 2 жылдың ішінде, 3 жылдың ішінде 8 бала түсті. Одан басқа 5 бала тағы түсті, үлкен-үлкен балалар. Бұлар әке-шешесіз қалған. Үйлер өртеріп кеткен. Сол енді балалар түсе бастады. Бізге түскен балалардың барлығының жасы, деп айтсам болады, туған күні. Сол күнді 1 сағат ары кетсе, әйтпесе жарты сағат дүниеге келген балалар түсіп жатты. Ішінде жаңағы неден келген, Түркістаннан келген Дана, Қызылордадан келген Дәурен, солар өзі бір айлық болып қалған, сондай. Күндегі түскен аналар, күндегі түспеген балалар еді. Соны түсіп жатты, біз қабылдап алып, мынау көрпішені жерге төсеп қоямыз. Онда арғы үйде жаңа қалып жақ, көрпішімен қоршаған үй тұр ғой. Сол үйде тұрамыз. Көрпені төсеп тастап, кемпіріміз екеуміз екі көрпішенің үстінде жатамыз. 8-5 айнала тұрады, біреу жыласа бәрі жылайды. Соны біреу екеуін аяғымыз бен, екеуін қолымыз бен 8-5 төрт аяқ, төрт қолымен тебіретеміз ғой.
сондай замандарды өткіздік бастан. Қиналдық деп айтуға болмайды. Өйткені мойынға алған нәрсеміз. Біз 5 бала дүниеге келтірдік. Сөйтіп, 8 бесікті алдық. 8 бесік ертен аман есен ер жетсе, әрқайсысы біз сықылды 5 баладан дүниеге келтірсе, сонда 8-і 40 перзент дүниеге келтіреді. Өздерімен 45 бала де, 48 балады. Олардың бәрі ер жетіп, тағы 5 сөйден жеткісе, 200 бесік бола деген. Олар тағы да 5 сөйден жеткісе қанша болады? 1000 болады. 1000 болады. 1000 болады, дедім. Сонда біздің елдің тапшылығы, адам тапшылығы шешіле бастайды. Жаңғыз, мен ондай қылмайын, барлық отбасы сондай қылса, онда тез шешілмей ме? Бәрекелді. Енді әр бала өз несібесімен келеді ғой. Немен бақтыңыз демейін, бірақ не тәрбие бердіңіз қолыңызда тұрғанда? Бірінші, қолымызда тұрған қыздарға білім тәрбиесін бердік. Барлық уақыт адалдықты бердік. Бауырмашылдықты бердік. Бұлардың бауырмашылдығы соншалықты. Біреуіне бірнесе бір тойға бір жерге барғанда бірнесе мынандай деп бірнесе апкесек, бүйтіп апкесек. Мынан саған апкелдік деп біреуіне берсек, бәрі бөліп жейді. Бәрі бөліп жегенде жаңа төртеуі ғана емес. Мына үйдегі басқа да немерелерменен бөліп жейді. Ана кішкентай немерем бағана. Соған жаңа бір кәмпет әкеп берсек, мынадай алма әкеп берсек, шетінен бөліп-бөліп береді де біреуін жаңа Түркістанда Айша деген әпкесі бар жаңа. Мен 5-ші курста оқыдым. Оны Айша әпкеме де бақ қояды. Біз сондай қып тәрбиеледік. Бауырмашылдыққа тәрбиеледік. Біреуін сен бөтен адамның қызысың, әйтпе баласысың, сен мынаның бел баласысың, сен ондай емессің деп тәрбиелеген жоқпыз. Бәрі бірдей болды. Мен осыны ашып атқан кезде, менен қаламыздың бір мықтысы сұраған. Сәкі осыны не үшін ашпасыз, не керек деп. Енді қиыншылық кез ғой біз, 94-ші жыл. Жаңа айттым ғой бағана, жылу жоқ, свет жоқ, айлық жоқ, пенсия жоқ дегендей бәрі жоқ. Сонда мен айттым, егер де аман есен болса, мені тәрбиелеп отқан балалар, Мұхаммед пайғамбардың оң тізесінің жанында отырады екен дедім. Аллаһ қаласа. Құдай қаласа дедім. Үш пайдам бар дедім де, бірінші пайдам жаңағы дедім. Екінші пайдам, шайтан емес біз әбеке, бәріміз де өлеміз, өлгеннен кейін бізді қиын заманда алып тәрбиелеген екен деп артымыздан Құран оқып отырады. Кемпіріміз екеуімізге дедім. Үшінші пайдам, олар ішінен бір оқыған зерделі азамат шықса, біз туралы кітап жазады дедім. Атымыз өшпейді. Бәрекелді, армандарыңыз орындалсын, Құдай қаласа. Сол кезде, сондай қиын заманда асырап өсірдіңіз балдарды, Құдайға шүкір. Демек, қазір жағдай тұрланып, еліміз тынышталғаннан кейін, біреу қамқорлығыңа ал осы баланы десе де бас тартпайсыз ғой. Енді қазір бір мәртебе мынандай жағдай болды. Бір осы мына не жақта, шақтықтай жақта, бір батада ма, бір жиында отырмын. Сен бір жас жігіт келіп маған айтады, көке сіз осындай бір үлкен қайырымдылық жасап жатыр екенсіз. Мен де сондай жасағым келеді. Соны істеуге бола ма деді. Қиын емес пе деді. Айттым. Шырағым, оны қиын деп айтуға болмайды дедім. Жеңіл деп айтуға болмайды дедім. Ондайды қайырымдылық істеуге болады дедім. Бірақ үйімдегі келін біздің үйдегі апаңдай болса деді. Орнынан жай ғана тұрып кетті. Бірақ ондайды істеген жоқ. Қанша бала болса да асырау оңай, ол байлыққа да ешқандай нәрсеге қатысты емес, тек асырайтын ана болса жеткілікті деп ойлайсыз ғой. Сөз жоқ. Ананың мейірімі керек бірінші. Енді атаның сөзі керек шығар. Тәрбиелік мәнібір әңгімелер айтып шығар. Рахмет, еңбегіңіз жанып, сол бала шағын қызығын көріңіз тек, жемісін көріңіз. Өсе берсін, өне берсін. Ал апа, атамыз айтып отыр ғой, алтын жүрек деген сыйлыққа осы анасы лайық деп. Алла ғұмырыңызды берсін, ақ жаулығыңыз кірлемесін. Бірақ енді сіз сол кезде ана ретінде өзіңізді қалай сезіндіңіз? Өзіңіздің 5 балаңыздан бөлек 8 бала келген кезде, 8 бесіктер біткен кезде. Енді бала келген кезде алдында бір түрлі бір немен қарадық енді шынын айтқанда. Кішкентай бөпе жаялықтың арасында былай не қысаңыз кәдімгі ана жаңадан туылған қозы сияқты. Соны бір күн жуындырдық, екі күн жуындырдық, үш күн уже бала бізге жақын бола бастады.
уже мейірімміз түсе бастады. Күннен күнге олар бір тамаша, қарағанда тамаша, тамақ бересін мейірімін түседі. Содан кейін күндегі күндегі көз алдында уже өсіп атыр. Сосын енді ол балаға деген уже мейір шапағатын оянып, бір сондай керемет олар көрмесек тұрамайтындай болдық қой енді. Сөйтіп өсірдік. Ол кезде қандай жаңа қиын заман. Емшектің сүті жоқ. Жаңағы балаларға беретін тамақ бар, соны береміз. Оның үстіне не істейміз деп, жаңағы бір ақ ешкілер алып бақтық ананың үстіне жақын екен деп. Сөйтіп соның ешкінің сүтіменен, оның ішіне жаңағы таза ешкінің сүті де болмайды екен, су қосып, әйтеуір жаңағы дәрігерлерге көрсетіп, сөйтіп бағып өсірген балаларымыз ғой жаңағы. Ешкімнен кем болған жоқ, Құдайға шүкір. Кейбір уақытта мен сұраймын енді кішкентай бастауышта оқып жүргенде, одан кейін үлкен сендер осы қалай, қай баладан сендер кемсіңдер деп. Ой, жаңа бота қызым батырлау өзі. Ой, апа, біз ешкімнен де кем емеспіз дейді. Біз қайта олардан артықпыз деп айтатын. Құдайға шүкір сол артықтықтарын көрсетіп, жақсы оқуды, енді мен жоғарғы оқуды оқып жатыр. Бәрі грантты оқып жатыр. Ол бұрынғы өткен кезіміз сол кезде қиыншылық болды ғой, енді оны қиыншылық емес деп айта алмаймыз. Бірақ бәрі ұмытылды ғой, қазір өсіп кеткеннен кейін. Қазір қандай тамаша. Көзің алдында жайнап тұр әдемі қыздар. Енді өз балашағыңызда соны көріп өсті ғой, иә? Иә, көріп өсті ғой. Ол кезде айтып отырмын ғой, жаңа балалардың бәрі студент еді деп. Сол кезде әлі балалар үйленбеген. Біреу ғана үйленген, мына кім? Нұржан ғана үйленді. Сол кезде айтқанбыз, әй, келетін келінге сендер айтып түсіндіріңдер. Біздің үйде осындай бала бар деңдер. Ертең күні келіп шошып жүрмесін бұл не деген бала деп. Деп сөйтіп айтып, олар келетін адам бәрі біліп келді сол кезде. Әр ұл қызды өсіруге әкенің қабағы, ананың мейірімі керек қой. Сіздерде қандай болды сол жағы? Мысалы, атамыз өз әкесіндей қарады ма? Енді бұл кісінің енді қалай деп айтсам екен, даже айта алмаймын. Кейбір уақытта ойлаймын, сонша мейірім шапағатты қалай берген бұл кісіге деп. Таңғалам. Өйткені, мысалы енді түнде кезек-кезек дежурствоға тұратын тұғымыз ол кезде. Азанғы кез, мысалы, беске шейін тұрсам, бестің кезінде уже адам шыдаямай кетеді, талып кетесің ғой жүрегің. Сол кезде ата келетті, ол кезде жұмыс істейтін едік қой тағы да. Ата келіп жәрдем беретін. Жаңа келін бар, мысалы бала бар, жаңа қыздар бар. Ауысатынбыз, бірімізден кейінбіз, біріміз кеп ауысып қарайтынбыз. Әйтпесе өте қиын ғой. 8-5 қатар тұрады. Қатар тұрады бәрі. Бірақ сол жаңағы әрбір, иә, бөтелкелері бар бір-бірінің. Соның барлығын мен айтатын беретін кезде анан маған көрсетіңдер. Мен көрейін ана жылылығын несін деп сөйтіп көріп барып, сөйтіп барып ішкізетін біз. Не деген керемет енді, бәрі өсіп кетті ғой, Құдайға шүкір. Алла тағала бір жәрдем күш қуат берген шығар сол кезде. Өздеріңіз ұлдарыңыздың қолында ұстап ғой? Иә, жаңағы Ержан деген баламыз бар, кішкентай, соның қолындамыз. Келін, ода медбике болып істейді. Бір тамаша адам енді, асан көріп отыр ғой бұлар бәрі. Сондай бір көзқарасы жақсы. Алла тағала өзі жеткізді бізге сондай адамды. Нұрекесі атамыздың екінші ұлысыз ғой, иә? Өзіңіздің бала кезіңізден бір естелік айтыңызшы. Сол замандар қандай еді? Сіздің балалық шағыңыз қандай болды? Мен жаңа әкеміз айтып кетті, совет өкіметі кезінде. Біз бала шағымыздың бәрі сол совет өкіметі кезінде өтті. Өзіңіз үш ұл, екі қыз өз ағайындымыз. Өз кішкентай кезден өз көп балалы семьяда өскеннен кейін өзімде сондай семьям көп балалы болсын деп армандайды. Енді Құдай қаласа сондай жеттік, сондай семьям көп үлкен, Құдайға шүкір. Енді ол кезде кішкентай кезімнен өз сурет салған жақсы көретін. Кішкентай өз детсадтың кезінен. Сол бойынша енді осы сурет қолап кеттік, ақыры осы сурет мектебін басқарып отырмыз. 93 жылы институт бітіріп келдім Алматыдан. Ол кезде 94 жылы мен үйленіп, семьялы болып, как раз сол жазда, шілдеде мен үйлендім. Шілдеде ол жаңағы ашылды. Бұл балдар мен балам сияқты ғой. 94 жылы, 95 жылы мен ұлым туылды. Солармен қатар бәрі. Кішкентай кезінде жаңа апа айтып отыр ғой. Сүт жоқ болды, ешкі бақтық деп.
со сүт болмаган кезде мен келинчегим иемизде. Сондуктан мен балдарымдай болар менин. Туура жаңа жанья болгон кезде жаңа сәбидер кеп, кыскасы сол 8 бала чагым баары сиздин бала чагыңыздай болду го. Берекет, Алла ыраазы болсун. Мен жаңа келинчегимди мама деп айтат да булар. Али күнгө дейин. Ата Айсулу, Айсулу мама деп айтат. Өзіңіздің қанша бала шығарыңыз? Мен 5 ұлым, 1 қызым бар. 5 ұл, 1 қызым. Ол 8-мен қосылғанда бір 14 бала шығарыңыз осында. Бәрекелді. Құмырларыңызды берсін. Сәбидің сыңғыр күлкісі, балғын балалардың үніне толған бұл шаңырақтың берекесі атаның ақылы мен ананың мейірімінде екен. Шақалағынан асырап, шапағатына бөлеген әр баласына бауыр басып, өскендерінде әке шешелеріне қимастықпен бергенін жасырмады апамыз. Бірақ қазір де барлығымен дерлік қат хабар алысып тұрады екен. Қамқорлығына алған балалардың 9-ын өз ата-анасына, 2-ін тұрмысқа беріпті. Енді 2-і шаңырағында. Атамыздың қазіргі сүйікті кәсібі қоян бағу. Немерелерін кішкентай шаруа қожалығына тәрбиелеп, әрі қояндардың жемін салып семіртіп, етін асқа, терісін тымақ киім тігуге жинап жатыр екен. Тіпті ол үшін бір келінім тігін шеберханасынан дәріс алып жүр дейді атамыз. 1996 жылы мен осы үйдің жағы үлкен қызы, ұлдардан кейін үлкен қызы Шолпан дейтін қызына тұрмыс қылып, осы үйді сол уақыттан бері жақсы біле бастадым. 95 жылы декабрьде, сонда осы бесіктерді көрген ұзынан жағы тұрған, соларға мұнылақ қарап жатқандарын, сол кезде көріп, жанясы қыздың жақсы екенін біліп, тастанды балаларға қарап жатқасын, осы қызға қалай болса да осы қызмен тұрмыс құрам деп өзіме қойдым да жаңағы. Сөйтіп сол үйленіп 96 жылы екеуміз. Содан бері отбасын құрып келе жатырмыз. 5 ұл, 1 қызым бар менің жаңағы. Олардың екеуі егіз. Бұл жанұя туралы айтатын болсам, өте жаңағы атам мен әжеміздің тәрбиесі өте балаларға тамаша тәрбие. Айтқан өздерінің өмірлерінің көп жаңағы тәрбиелері, солардың бәрін көріп өсіп жатыр. Біздің балалар да келіп, мынау балалардың әр туған күндеріне келіп бәріміз жиылып отырамыз. Сол кезде ата енеміз отырады, әңгімелерін айтып, солардың өсиеттерін тыңдап балалар өсіп келе жатыр. Мен өзім заңгермін. Сол заңгер болғандықтан айтарым, жағы егер де әр отбасы дәл осы кісілердей балаларға тәрбие беретін болса, көңіл аударатын болса, елімізде қылмыс болмас еді. Ең бірінші айтатын осы. Себебі бұл жанұяда баланың тәрбиесіне өте үлкен көңіл бөледі. Қазақта әр шаңырақ осындай болса деп ойлаймыз. Әр шаңырақ осындай болса деп ол. Өзіміздің де отбасымызда біз де әкем де сондай тәрбиелеген, мысалы жаңа атам айтып отыр ғой, ешқайсысы жаңағы бұзықшылыққа, ондайға тәрбиелемейді. Барлығын тек қана жақсылық жасауға тәрбиелейді, үлкенді сыйлауға, сіз деп сөйлеуге жағы. Қыздарға, ұлдарды жағы, мысалға мына Шолпанмен өмір сүріп жатырмыз ғой, еш уақытта артық сөйлеу, ер кісінің отағасы деп сыйлау, соның барлығы бар да, соның бәрін балаларымызда көріп тәрбиеленіп келе жатыр. Сол үйінен алған тәрбие, сол тәрбие бойынша балаларымызды солай болып өседі деп ойлаймын өзім. Өзім мен медицина саласында болғаннан кейін негізі әкемнің жолын қуып медицинаға бардым ғой. Енді қазір реанимацияда жұмыс істеймін, 20 жылдан аса уақыт болды. Сонымен қосымша эндоскопия саласын меңгердім. Әйелімде медицина қызметкері, екеуміз бірігіп жұмыс істейміз. Негізі мен жаңа әкем айтады ғой, менің қолымда емес балдарым, мен баламның қолында тұрам деп. Сол қара шаңырақта өзім тұрам, әкем былай айтқанда менің қолымда. Мен бар арманым әке шешем денсаулығы жақсы болып, немерелерінің алдарында жүре берсе,
Солар аман есен болса болды. Міне біз бүгін тағыр берекелі шаңырақты көзімізбен көріп шықтық. Аман саулықта жүздесейік ағайын. Отбасымыз аман, отауымыз биік, отанымыз тыныш болғай.